Алдынан шыққанның барлығын жайпап келе жатқан Мангхут атты сұрапыл тайфун Филиппин шекарасынан жылжып, Гонконг пен Макаоны қиратып тастады. Ойран салған дауылдан 60-қа жуық адам қаза болды. 20-дан астам адам із-түссі жоғалып кеткен. Жергілікті билік табиғи апаттан мерт болғандардың саны әлде көбейіп кете ме деп алаңдап отыр. Биылғы жылдың ең қуатты дауылы жексенбі күні Гонконгтың астан-кестен шығарды. Желдің күші сағатына 200 шақырым қашықтыққа жеткен. Ірі толқындар жағажайда орналасқан елді мекендерді шайып, қалада қоғамдық көлік қозғалысын, әуе қатынастарын, метро жолдарын тоқтатты. Гонконгтан бұрын дауыл Филиппинді қиратқан. Лай көшкіні салдарынан 40-тан астам кенші жер астында қамалып қалды. Құтқару жұмыстары әлі жалғасып жатыр. Саябырламаған күйі дауыл солтүстік батысқа қарай жөнелген еді. Қазір ол Қытайдың оңтүстігі мен Вьетнамның солтүстігіне қарай ойыса бастады.